Ya bugün жанагы ортага чыгатын катышуучумуздун көңүл күйү жок болуп тур. Түшкүрүп, пышкырып бир жай болмай отур. Мен ойлойм да жанагы бурун бажасы касында соган бир шыдап жүрдү ме, азыр аллергия состап бир жай болмай калды ма деген сыякты жаман ойлордон аулакпын, бирок чөт түр жаман. Тырысты, бірақ бұрынғыдай емес. Бұрынғыдай емес. Неге? Сәлдей. Ах, кешіріңіз. Жайым болмай тұр. Не болып қалды? Білмеймін. Негізі кеше бір неден эфирден күшті настроение шыққанмын, жолда машинам бұзылып одан неге барып бір той басқарған кезде де бір не болып көңіл күйім болмай ша. Майдан қойшы бар, Шымбұлақ. Бір түрлі болып шығандай ыңғайсыз жағдай болып қалдым. Содан енді түнімен де бір ұйқым болған жоқ, сосын таңертең ерте тұрып барып Айдана ханымға түсіндіріп, сол машинам кішкен қызым. Барлығы жақсы енді, бірақ ол кішігірім сынақтар ғой. Сәулемен арақатынасқа әсер беріп жатқан шығар, иә? Жоқ, ұрысқан жоқпыз. Бәрі дұрыс па? Күшті. Кенженің кеше Анельмен болған әңгімесі әсер еткен жоқ па? Жоқ, менде Мариям жоқ, менде Сәуле. Жоқ, сенде жоқ қой, бірақ енді Сәуле айтуы мүмкін ғой, әй, айтсаңшы ана, не мынау жасап жатқаның? Енді білмеймін, кенже енді бір ай қасымызда жүрді ғой, бауыр басып қалдық қой негізі. Иә, бірақ енді уже қасымызда Анель кенже болмаса да кішкене ыңғайсыздық енді. Енді бақытты болсын Мәриям, көреміз болашақта бауырым. Жарайды, Ақсәулені шақырайық ортаға, не айтар екен? Келіңіз. Сәнді тыңдай бергім келеді, тыңдай бергім келеді. Қалайсыз Сәуле? Жақсы, өздеріңіз. Көңіл күйіңіз жақсы ма? Жігітіңіздікі жоқ. Шаршап тұрған ғой. Шаршап тұр. Бірақ негізі бар ғой мынандай қағидалар, иә? Жұмысты жұмыста таста. Үйге келгенде жайдары кір. Өйткені жұмыста болған көңіл күйді үйге алып келсең, ешқашан бір отбасында береке бол қалмайды деген сияқты. Енді бұл негізі бір қатып қалған қағида емес, бірақ бұл бір кеңес ретінде қабылдасам. Өйткені бұл маңызды ғой, елестетіңіз мысалы бір той дұрыс жүргізе алмай келіп ашуын сізден алып отыр. Ұрысып кәдімгі. Иә, дұрыс емес ол. Тойда болған нәрсе сонда қалу керек, үйде болған мәселе сол жерде қалу керек қой. Көліктің мәселесі көліктің ішінде қалу керек. Дейсің ғой. Иә, деймін ғой. Жоқ, онда мен бір қатты бір көңіл күйімді ондай түсіріп жатқан жоқ, просто енді мен Сәулеге деген көңіл бөліп жатқан жоқпын, бөліп жатырмын Аллаға шүкір да. Енді кеше де мен Сәуле негізі бізге бүгін емес, енді бүгін перед последний, ертең бір ай болады, соған кеше негізі қуантып мен той басқарған кезде өзінің керемет тәттісін әкеп менің көңіл күйімді көтеріп мен тойын басына дейін соңына дейін болып бірге тамақ. Жаннұр қазір дәлел десе көрсете аламыз ба? Дәлел ғой. Көрейік онда, көрейік. Бүгін еділ тойда, сол үшін бір тәтті алып қуантайын деп шештім. Ерекше әлемің шүрекен еді. Танысқанымызға бір ай болды. Сол үшін әнімнің әуені өзіңе дәмелі.
Әдемі видео, әдемі видео. Актерлік шеберлікті кішкене сенің тарапыңнан жақсартты. Негізі Сәулеге де және Арманға да рахмет. Мен досыммен өзі кездесіп, тәтті тағам торт алып, сол мобилді жігітпен Еділді қалай бүгін қуантсам екен, той басқарып жатыр. Постоянно осы жұмысын көрейінші, той Еділдің енді былай сыртта екі рет қана былай той басқарған көрем. Өзімнің шеңінетімен қалай қыздарға қарамай ма, көзінің қырын салмай ма деп тойдың басына айтып сом. Саған рахмет. Мен алдынан бері айтып отырмын. Мекен жайын қайдан білді? Мекен жайын досым мен келген ғой. Досым маған хабарласты. Сен досың ба? Шын досым ғой. Бірақ ойлашы мысалы, сен шын досың қадым тосын сөйлейтінде ан жерге ақ сәлеуін алып келсе, анда сен бір қыздармен сөйлесіп тұрсаң. Онда бір ыңғайсыздық болса, дос деген керісінше анандай бір әзіл бар ғой. Бір күйеуі қасында отырады да, әйелі досына звондап, "Ей, мына түні бойы үйге қонбады, сенің қасында жоқ па?" десе, "Иә, иә, қасымда ұйықтап жатыр, ауырып жатыр" деп бес досының бәрі сөйтіп айтады. Жігіттердің достығы сондай ол, яғни анау қайда не білдің жатыр екен білмейді, бірақ әуелі жаңа әйелдің алдында жақсы жүрген ғой. Елдің қыздары палау пісіреді, тәтті тәкпілет деп сол. Рахмет, торт өте керемет, тәтті бәліш күшті, жақсы. Бірақ палау деп неге тиісіп кеттің қызға? Жоқ, ана әзіл деп айтқам ғой, ода отырған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Палау әкелген қыздың жаңағы бағаланып жатқанын көрдің ғой қаншалықты? Иә, стримде көрдік. Жақ мырза мысалы жаңа айтамын да, отрицать етпейді. Мен жоқ, мен қыздармен сөйлеспеймін десе болады ғой. Ыңғайсыздық дейді да ол жерде, значит сөйлеседі. Тамада сөйлеседі қыздармен деген сөз ғой деймін. Неге сендер бүйтіп кетсеңдер сөйлейсіңдер? Әшейінде қайшан сөйлейсіңдер осы? Мен бірдеңе айта кетейінші. Негізі видео әдемі күшті болғанда, бірақ көре алмаушылықтың шыңын айтайыншы. Кенже жанымда отырып, тортты неге өз қолымен пісірмеді деп көре алмай отыр ғой. Өзі бір қатырып, бір жақсы бір дүние жасағанда айтып отыр. Өсекші. Өсекші. Өсек, жоқ, өсек емес, көре алмаушылықтың шыңы ғой. Жоқ, мен кенжеге айтайыншы. Кенже, жарайды. Бағана айтып отырмын ғой, бір ай дос болып. Жыр жеткізуші. Жыр жеткізуші. Жоқ, негізі мынандай ғой, кішкентай туған күнің болса да, кішкентай бір кәмпит берсең де, главное шын ниетпен берсең болады да, бұяқташы. Ол өзіміз білеміз, енді бізде бір ай танысып отыр ғой, ертең негізі бір ай, бүгін просто машинам чық-чыққа болған соң негізі күшті болып келейін деген бүгін. Қойшы ба, қасымда жүрген жоқсың ба? Түнімен сценарий жазыңдар ғой. Сол сияқты. Сондай сияқты ғой енді, иә. Жоқ, ерек жаңа ажырасам десем... Оны неге қолмен жазбайсың? Жоқ, ақыры тиісіп жатыр ғой, ашығынан айтайық, ажырасам десем бажамды қимаймын деп. Енді бажаң жоқ, ажырасуға да повод іздеп жүрсің. Жоқ, кеше бүйтеді, мен шығам да, мә, досыммен шын, мен бүйтем да, бажеке десем. Бүйтеді де, бажеке деген жоқ, енді досым дейді. Енді айтып отырмын ғой, инстаграмға салатын досым деп ше. Енді алла нәсіп етсе ақыреттік дос болайық деп отырмын ғой. Сендер досым демеңдер, бір біріңді осылай жүресіңдер да, бір біріңнің аттарын ашып, достық емес ол. Бір біріңнің аттарын ашу ол достық емес. Достыққа саналмайды ол. Ербол мынау қанша? Дұрыс айтамын ба Шақ мырза? Бір бірінің артын ашу ол саналмайды ол. Ашық айтшы осы әзірді, түсінбей жатқан көрінім бар. Ербол, сен маған несінше, сен қара, тиктокерде бір тиістің, ен маған қыз деп, тағы кімге тиісесің қазір, ортаға Абылай шығады ал. Абылайға тиіспеймін, өйткені Абылай мен Бану да бәрі идеалын деп ойлаймын. Және біз осында сонда біз тоқалдан тұрып не айтып идеалын? Жоқ, мен сені айтып жатырмын, сен дос деме, дос десең сатпа. Сен дос дейсің да артынан пышақ сұғасың, ол достыққа саналмайды ол. Я сама знаю уже, брат. Ол бажалыққа да саналмайды ол. Не оны саған? Ол дұрыс емес ол, Еділ, мен саған айтар кеңесім сол. Тұра тұр, Ербол, кімнің дос деп арқасына пышақ сұғады? Мысалы, кенженің артында ашты ғой алдында. Әй, маған көре алмашы, өзіме пышақ сұғады. Былай етіп отыр, былай. Еділ, халық көріп отыр. Сен не только кенженің барлығын артында. Сені ойлап айтып жатқан жоқпын ба? Қолмен пісіріп алып кел. Сені ойлап айтып отырсаң, сен наоборот. Жоқ, сенің қызың торт бермейді, жарайды. Енді шынымен сол сатып алса да. Мен айтайыншы, Мариям өзі пісіріп әкеліп береді саған. Е, міне. Войной сплошной. Жоқ, шынымен Сәуле, айтамын да, құрбыңды алдағаны былай тұр, иә? Қазір ортаға шығып Мәриям деп жатыр. Кеше ғана Мәриям емес деп мына жерде аңсы оныш келеді. Еще пандик деп халық тұндық болды. Бар ғой, Ақсәуленің айтары бар сияқты кенжеге, жарнамадан кейін алыстамаңыз. Бірақ біздің қатысушылар оны басқа нәрсеге теңеп алған сияқты, иә? Нақты бір
Жарайды, айтпай қойыншы. Иә, соны мен Ақсауленің нақты кенжеге айтатын әңгімесі бар сияқты. Болу керек деп ойлаймын енді. Анельмен жасағаным мынау, айтып отырғаным мынау. Бәліш пісірмедің деп тисе де шо. Иә, мен өзімнің құрбымды кішкене қолдап кетсем деп едім. Өткені кенженің бұл жерде мүлдем мысалға бір кешірім сұрасаң да болар еді ғой. Кеше сен өзінің кінәңді де түсінбей тұрсың да. Мысалға Мариям Таиландта жүрген кезде Анеляны уақыт өткізе тұрайын дедім да. Қалай Мариям келді, келесі күні таныстықты тоқтаттың. Мынау сенікі дұрыс па енді? Еркекке жатамын. Сәуле, реклама барысында кішкене ойланып алдың ғой деймін. Сөзің әлі де толыққанды жаттамағансың ау деймін. Бірақ эфирді көрмедің ау деймін. Мен сияқты жаттамаймын сценарий. Жоқ, Сәуле, эфирді көрмедің ау деймін. Кеше кешірім жайлы сұрау жайлы жалпы естідің ба, естімедің ба білмеймін ол туралы. Сенің кешірім сұрағаныңды көрген жоқпыз, ешкім көрген де жоқ. Ол жерде екі түрлі кешірім жайлы әңгіме болып отыр. Сен кеше ренжітсем кешір, бірақ таныстықтан осылай тоқтайды деп тек қана таныстықтың тоқтату рәсімін өткізген едің. Ал бүгін шынымен де Мариям факторы бар екендігін мойындағаннан кейін кешір осылай уақытымды алғаным үшін деп айтуға болады ғой. Бүгін басқа кешірім. Енді бағана осы жерде отырған кезде сұрадым ғой мен. Қош кенже. Мә, мыжы-мыжы, мына мыжып лақтыр жүй қой. Кенже кеше қызды жер қылғаның аздай енді құрбысымен кәдімгідей ұрсуға. Ұрсайын деп отырсың ба? Осы жерде үндемей ақ, иә сенікі дұрыс, кешірім сұрайын деп, кешірім сұрай салсаң нең кетеді? Не сенікі не бітпейтін ұрыс вообще? Демеші Жаннұр, пожалуйста, не айтып отырсың? Мен сөзге кейде түсінбей қалам, жалпы анау жұмыл. Шалсың ғой, қатынның тірлігін жасамаш, қатын сияқтысың, сен маған бірдей айтайын. Керемет, күшті. Кешірім сұрау одан да. Керемет. Жалпы жұмылғанға жұдырық деп сіз жаңағы құлап жатқан кезде кәдімгідей теуіп жатсың ғой. Иә, иә, мен сенің басыңнан тебу керек. Молодец. Керек. Не дейсіз Ақсәуле? Иә, мен қазір ата-анасынан және Анелядан тікелей эфирде кешірім сұрағанымды қалаймын тағы бір рет. Әй, кешірім сұрамай қойсын. Енді кешірім сұрағанда просто кеше дұрыстап сөйлескен жоқ қой енді. Бүгін Мариямды шақырып тұрсың бірден. Жоқ, қарашы, мынандай ғой просто. Сәуле, мен сен дұрыс түсінбей жатсың негізі. Кішкене назар. Дұрыс түсініп отыр менің ойымша. Иә, просто кенжем просто бір ішім ашитын мынандай болып тұр да. Анелемен красиво екі алмасын, тәттілерін береді, базы жоқ ол. Кешірім сұрап таныстық красиво тоқтатады. Ол үміткерге деген сыйластық бар, үміткер шақырады, таныстықты әдемі тоқтатады. Бірақ қалай бір шал адам ғой, панделік қана ұнаттым деп. Не әңгіме конкретно енді? Еркексің ба айт. Мысалы, тамызда 27-ші наурызында бірденке деген сияқты нақты айтсайшы конкретно. Сәуле, сен түсінбей отырсың да, сен кімсің да оған ата-анасынан анеден кешірім сұрайды. Ол сұрады ма сұрады, өз аралары шешті ма шешті. Нең бар сен үшінші адам бол. Отыра берсе еділмен танысып, нең бар? Мен оның құрбысымын. Құрбысы болсаң сыртта құрбы бол. Болды, кетті ма Анел жоқ бұл жерде. Ақсәуле, сен ше? Мен айтып отырсың да кенжеға сценарий бойынша жасамаймын деп, сен өзің сценарий бойынша жүрген жоқсың ба? Мен просто сырттан естідім, чтобы Еділ екеуің сыртта бұрын жүргенсіңдер, и екең осылай келгенсіңдер. Қашан жүрдік? Кімнен естідің? Маған алып келсе сол дәлелді. Сен осыны шы, Диляра, тоқта. Мен сен қазір шы, не істемей ақ қойын, ашпай ақ қойын. Конкретно шы, қара, сен бүйтіп отырсың, сыртта екеуің. Жоқ, сыртта екеуің жүрдік, анау мынау деп ше. Конкретно сен дәлелің бар ма? Диляра емес, бұл жерде Данияр да айтып отыр, микрофон айтып отырсың, айтсай. Сыртта просто халықтар жазып жатыр да, екеуі бұрын жүрген дейді, екеуі келе саған түсінбей қалдық дейді. Жоқ, мен жаңа біз YouTube арнасында отырған кезде Ақнұр екеумізде де сондай бір күмән туды да, өйткені бірінші үміткері Еділдің. Бірақ енді әрине бәрі күшті керемет болып жатыр ғой. Бірақ бірден бәрі керемет болып қалу негізі редкость деп айтқым келеді. Сондықтан бір бұрыннан танисың ба деген сияқты, иә. Қазыбек айтсын. Енді ол редкость деп айтып жатырмын ғой, Шахмырза. Бұл сценарий деп ойламайсың. Ең алғаш тәуелі келген кезде айтқан болатын. Тип ойнап. Сценарий сен конкретно екеуміз сөйлескен, сен не істеушің? Сен мен танымайсың, оны қалай білесің? Сонда сен халықтың сөзі үшін жүресің ба? Еділ, сен ашуланбасаңшы, егер ол өтірік болса, неге сен ашуланасың? Жоқ, мен өтірік емес, по факту келіп тұр ғой. Мен по факту айтқансың. Жала жалпы емес, ол біздің ойымызша солай деген сияқты. Сен халықтың сөзі үшін ба? Мен Ақсәулеге сценарий бойынша өзім жүрген жоқпын. Мен саған сұрақ қойған жоқ, мен Ақсәулеге сұрақ қойдым. Жоқ, оны Ақсәулекке қорғанда сен бұрында жүрсің деп дәлел жоқ қой. Енді сен ашуланбасаңшы, сен өзіңнің эмоциямен білдіріп қойып жатсың да, егер ол шындық екен. Қалай ашуланбайды? Брат, саған қарашы, бәрі красиво кетті, үстінен келіп таптайды конкретно. Жоқ, халық Сәуле ашылма, мен Сәулешім. Халық айта алмасаңшы, халық айтпайды. Просто ана үміткер жегісі келіп отыр, жей ал конкретно. Жоқ,
Еділ, сен ашылма. Сен сабырсың. Сабыр, сабыр. Өзің кеше ғана келдің. Еділ, еділ ашылма. Сабырлықтан, ол сыйластық танытпайтын да ештеңе істеп отқан жоқ қой, не істеген әңгімесін айтып отыр. Үшеуіңіз жалпы бір салада жұмыс істеп жүрген жандар емессіздер ме? Сен асабасың, бұл екі қыз сән бишілер және ортақ таныстарыңыз көп деп ойлаймын мен негізі өзім. Еділ, сен Дилараға олай қатты ауыр айтпай қойшы, брат. Сен не Дилараға? Мен іші болса алдында Айгерім мен кімнің Дидарым тойында, ой мына биші қыздар Еділ шақыртты, көлегі бірдей деп. Ал көре алдың ба сол кезде? Көре алдың ба айтшы Дилара? Шынымды айтшы. Алдында Бақтұрдың сөзі бар. Молда, молда бір-бірін қолдамайды деген. Ұнамай өттеймін мына сендердің бишілерің маған ұнаған жоқ. Ұнамаса конкретнісі. Тамада бір-бірін көре алмай емес. Дәкен келді. Қойшы мен саған дым деп айтқан жоқ. Ақсөйлен өз аузы бар ғой, сөйлессін ол. Сөйлейді конкретно. Сөйлесе жақсы болады. Я өйтіп айтпай-ақ қойшы маған. Мен айтамын өз аузым. Не өйтіп айтып отырсың сен маған? Енді өзің дәлелді алып кел бірінші. Дәлелді алып кел. Халықтың айтқандарымен жүре берме. Жарайды айта салайын, бұрынғы бөлесі айтыпты. Еділдің бөлесімін, бұл екеуі бұрын жүрген деп айтты маған. Кім мен бөлем атын айтшы енді, атын айтшы. Бір қыз. Атын айтсайшы енді, мен бөлелерім атын білетін шығармын. Шақырайық онда дәлел, отырып қойсын бөлеміз ортаға. Білмеймін, маған инстаграм желісінен жазып жіберіпті, екеуі бұрын жүрген, бірақ екеуі эфирде не үшін отқанын түсінбей қалдым деп жазып жіберіпті. Сен фейк бөле шығарма ұшта, білмейсің ғой сен конкретно. Иә, шынымен сен бөле екенін өзі айтты ма, жоқ әлде сен кәдімгі? Жазып жібердім. Бұл кім екен деп сұрадым, бөлесің. Ал егер мысалы мен Еділдің әкесімін деп жазсам? Неге тек қана саған бізге? Иә. Жоқ, мен енді екеуі сценарий отқан жоқ па деп, просто Ақсәуледен болса кенжеге жабылып отыр да бұл қыз. Күдік дейсің. Иә, күдіктеніп отырмын да. Осы бөле деген сөз үшін дәкенсіз сенмен. Бөлем үшін өлем дейсің. Жоқ, мен қыздармен қыздар сөйлесіп жатыр ғой, өзара шешеді. Сен кішкене сабырсақ та жігіттер саған бірдеңе десе сөйлесең болады. Мен бір айтатын, қазір айтып алайын да. Бір түрлі. Мен бір нәрсе айтқым келеді да, екеуі сөйлесіп отыр да айтады барлығы жақсы жақсы дейді. Негізі алдыңғы жолы ортаға шыққан кезде екеуі айтқан бізде бір әңгіме жоқ, бірдеңе өрбімей жатыр деп тоқтатуға алып келе жатқан кезде шақмырзалар сендерді тағы да бір жеке отырып сөйлесіңдер, видеоны былай қойып тастаңдар деген болатын. Бұл жерде мен бұларға сенемін да, өйткені алдыңғы жолы да бәрі күшті болса күмән келтіруге болатын еді. Бұлар кішкене төменге кетіп бара жатты да қазір қайтадан жоғары көтерілді. Ара қатынаста сондай нәрселер болады. Менің ойымша енді өтіріктің арты бірақ тұтам дейді ғой, егер шынымен шақырып алып жатса, сондай бірдеңе болып жатса арттары ашылады. Бірақ сөйтіп шақырып алудың арқасында махаббат болып той болып жатса оны кешірімдікпен, кешіріммен қарауға болады мүмкін. Мадина профессиональный актерлар шығар, өйткені бағанан бері маған тиісіп жатыр ғой сценарий сценарий деп. Мүмкін шынымен де өздерің сценарий құрып алған шығарсыңдар екі орта. Молодец Кенже, негізі бұл жерде Еділдің пікір білдіретіні дұрыс. Ешкім қыздың өз аузы бар, өз жауап беру керек. Мен жай ғана сұрақ қойдым Еділ біріншіден. Жоқ, сен қазір қарашы Диляра. Сен не үшін маған атылып отырсың? Сен бишісің ба? Қарашы. Жоқ, сен қарашы, өзің пікірің жоқ та. Сен қарашы, мысалы тұрады да, мен фейк аккаунт ашамын да, так, мен Еділдің бөлесімін, Сәуле мен Еділ, Еділ мен сценарий құрыпты. Соған сене бересің ба? Еділ кішкене аузын жапты, ақсыз Сәуле мен екеуін әңгімесі бесін. Екі қыз жаптыратын ба? Кішкене пұрыш сөйлесін. Сен не бар, Диляр сұрап отыр, мен Диларды қорғайтын әскерсің ба не конкретно? Екеуі сөйлессін. Олжас. Мен ойлаймын да, жаңа Диляр айтып жатыр ғой, Еділдің бөлесі айтты деп. Мен өзім ойымша, қарға қарған көзің шықмайды, ол өзінің... Бөлесі, өзінің бөлесін ашып бермейді ғой? Ол неқті отырған адам ұстап бере салады деген мен ақылыма... Маған ол айтты да, айтам десеңіз айта беріңіз эфирде деп жазып жіберді да. Жарайды, айта берсем қарсы болмасаңыз айта салайын. Иә, эфирде қазір кімнің Ерболдың бірдеңке деп жазсын, ертең соны айтып отырасың ғой. Халықпен бүйтіп жұмыс жасап отыр. Кім еді Еділ? Не үшін соншама ашуланасың? Кім еді демей қойшы, Еділ демей қойшы. Бүйтіп ашуланбай ақ қойшы. Ашуланамын, өзім білемін, өзім пікірім. Еділ енді Диляра келіп сіздерге, сіздер сценарий бойынша жүрсіздер деп нақты айтқан жоқ қой, сұрақ қойды ғой. Сценарий. Еділ, тоқтай тұршы айналайын, кішкене басшы тежегішті, тоқтамайсың ғой автомат көптегі. Оның дөңгелегі бөлек жүреді. Иә, дөңгелегін кетіп баратыр өзіңнен алдыңын қарай. Мамам күшінбей сөйледі деп кешірші. Тоқтасайшы енді. Диляра айтады, сұрақ қойды ғой сіздерге. Ол нақты бір утверждение болған жоқ. Айтты, сұрады. Сіз маған сөйтіп жазған еді, өздеріңіз сценарий бойынша жүрген жоқсыздар ма? Маған осындай ақпарат келіп еді деді. Орынсыз ба не?
Ақсаулының өзі ақ жауап беретін еді мысалға. Ол сен сөз берсең, Ақсаулы жауап беретін еді, жоқ, ондай болған жоқ деп мысалға, осымен басылып қалатын еді. Сен кеттің, та-та-та-та-та-та-та деп кім? Бөлеңіз дегенге просто тиіп кетті да маған ша. Сен сосын ұрсып болғаннан кейін ол айтты ғой, бөлеңіз деп. Оған дейін бөле деген ақпарат болған да жоқ қой. Ақсаулы бұрындары Еділді танушы мыдыңыз? Мен айттым ғой, тойда көргенмін бір-екі рет деп, бірақ сөйлеспегенбіз. Яғни bir ortak şay içip, salamatsız bay, menin esim Aksaule, sizin esiminiz Edilme degen siyakta bir angime bolup pedi bir serüven dep, üyge deyin çıkarıp sal, bir deme boldu ma? Joq, bolgan joq, mündem. Bolgan joq, Edil boldu ma? Bolgan joq. Sağan bölesi boldu dep jazıp otur. Al endi qaraş misalı, ol jastın logikasına süyensek, e? Tüysüğine süyensek, qıysınına süyensek. Misalı böle degen endi tuusqandar qoy, e? Eki janağı äpkeli siñiliden туатын екі бала. Дұрыс қой, е? Олар енді олар деген кәдімгі бір екеу біте қайнасып, бір туып кәдімгі туған аға мен жаңағы қарындастай өседі. Дұрыс қой, бөлелер сондай бір жақындығы болады ғой бөлелердің. Ал енді Еділдің бөлесінің эфирде отырған Еділдің бір ақиқатын әшкерлеуге не пайда тиеді отбасына? Просто ол кісі айтты да, мен осындай-осындай сіздердің эфирларыңызды көремін, бірақ мен Еділ екеуін, Еділдің яқсы сөйлейді. Ол кісі айтқан шығар, бірақ оның бөлесі екенін тек қана соның сөзінен көріп отырмыз ғой. Сіз айтты, если эфирді айтам десеңіз, айта беріңіз, бірақ бұл шындық, бұрын екеу жүрген ба, сондай көрген нәрсе. Түсінікті, енді өзің ойлаш, қисын мен ойланып көрші, бөле бөленің жаңағы көзін шұқи ма? Негізі жоқ. Бірақ көре алмайтын шығар, мен білмеймін. Жоқ әлде Еділ, сендердің отбасыларыңда бір ауыз біршілік, бірлік деген ұғым жоқ па? Яғни бір-бірлеріңе жауапсыз. Шын айтам, бөлелеріме де сөз келіп отырша, шын айтам ша. Мынандай ғой, просто бөлем үшін өлем дейді да, бізде ондай туысқандықтарда ондай жоқ, қуаныш па, қайғыда да бірге жүреміз, Аллаға шүкір. Бұл жақта Диляра, сен айтып жатсың ғой Сәулеге, маған да тиіп отырша, ол сенің халықтың сөзі үшін, фейк аккаунттар үшін. Бүкіл сол фейк аккаунттарына ақиқат па? Егер сөзіммен сол дәлел болып нажаққа шығаратын болсам, мен сенен кешірім сұрайтын едім. Менің бөле деген мысалы, тип Әсел деген бөлем өсіп жазыпты ғой, Сәуле мен екеуміз бұрында жүріпті. Енді мен тыңдап алайын, мен жоғары сатыда тұрамын ғой сенен. Сол себепті қазір Диляра да разы, сіздер де разы болу үшін осы эфирге не үшін келеді жалпы үміткер де, қатысушы да? Үйлену үшін тексерілген адамға үйлену үшін, иә? Халық өткені айтса қалып айтпайды, халық бәрін біледі. Қазір эфирді көріп отырған жаңағы Ақсәуленің көршілері, жолдастары, достары, құрбылары Еділдің де тура сол сияқты. Егер кәдімгі нақты дәлелдеріңіз болып бір жоқ, Диляраның айтқаны дұрыс деп тапсаңыз, онда біздің редакцияға бір болайық парақшасына немесе штабы.нүкте бір болайық.кз сайтына жазыңыздар міндетті түрде. Төменде WhatsApp нөмірінде қалдырып кетеміз. Қазір мына жаққа шығады. Міне шыққан шығар. Жазыңыздар, ақпарат бар болса міндетті. Мен Сәулеге бір сұрақ қойсам болады ма? Қазір кешегі әңгіменің қазір дәлелі шығып жатқан сияқты шақымызды. Диар кеше отырып, мен Анельге кәдімгідей сөз салып болмаған, иә десе қазір үйленіп кететін едім. Ал неге басқа қыздарға үйленбедің Жаңылханға мысалға? Өйткені оның құрбысы Ақнұр болды деген кезде сіздер не деп едіңіздер? Сәуле араласпайды кәдімгідей. Мен айтқан едім ғой, құрбылар бір-бір үшін бәрі-бірде жандар ашиды деп. Сәуле де қазір мысалға Анель үшін жаны ашып сөз сөйлеп отыр. Өте орынды айтты. Кенжеге мысалға. Міне Ақнұрда мысалға дәл солай шырылдап құрбысы үшін Диар жоқ болып кеткен кезде Диарға барып әңгіме айтқан еді. Не айырмашылық бар бұл жерде? Айырмашылық Ақнұр. Неге бұл жерде Сәуле жақсы, ал Ақнұр жаман болды? Түсіндірейін ба? Иә. Өйткені Ақнұр Диарға, ей бар қызбен сөйлес деп айтты. Ал бұл жерде сен менің құрбымның мүддесін таптадың, кешіріміңді сұра деді. Бұл жерде кешіріміңді сұра, содан кейін жақындама. Болды, ұмыт, Анель енді сенің өміріңде жоқ, бірақ менің құрбымның мүддесін мен қорғаймын деп отыр. Ал Ақнұр болса, әй Диар қайда жүрсің, қыдырып жүре бермей, менің құрбымның қасына бар, ол жылап атыр деді. Ол туралы да айтылды ғой, бірақ шақ бірді астықта. Сіз айттыңыз нақты, Сәуле араласпайды екеуінің қарым қатынасына. Ол тоқтады ғой, бірақ қарым қатынасына. Мүлде бір үшінші адам құсап, жай ғана сырттан қарайды дедіңіз. Бірақ қазірде мысалға ол қарым қатынасқа деген пікірін білдіріп отыр ғой. Тоқтаған қарым қатынасқа деген. Жоқ,
жарайды шақырды. Сіз мен салып асып қайтайын енді. Бірақ нақты бұл жерде дәлелденіп тұрған нәрсе Ақнұрда өзінің құрбысы үшін сөз сөйледі. Сәуле де өз құрбысы үшін сөз сөйледі. Екеуі де дұрыс меніңше. Сәуленікі 100% дұрыс. Ақнұрда мен ол кезде менің қатты ашуланғаным, вроде таныстықтар жалғасып жатыр, бірақ кездесу жоқ. Мен де бізге де халық айтады, неге кездесу жоқ, неге таныстықтарың жалғасып жатыр, немене сондай неше түрлі сұрақтар қойылады маған. Мен сосын өзім подругам болғандықтан айттым, неге жарға айттым, адамсың ғой, жігітсің ғой, неге кездеспей жатсың? Ал Ералыға барып айттым ба сол? Ералыға мен Жакуның бетіне айтырмын, Ералымен араласпаймын мен вообще. Айтсын, Ақсәуле айтсын. Просто айта салайыншы. Еділ, негізі мен қатты айтсам ренжімеймін, мен адамдарды ренжіткім келмейді. Просто мен сен ағам ретінде көремін, мен сырттан өз ойымды айтып жатырмын да, сырттан естігенді саған пікір ретінде айтып жатырмын. Сен осы пікірінді айтшы, мен Нанұрсын өзім айтты деші, Ербол сөз салып берді ме, осыны айтшы. Ербол сөз салып берді ме? Мен негіз айттым, сұрасам қалай болады қазір. Сен қазір бүгін тап етесің, Диляра өз ойыңды несеш, өз жүрегіңді істеш. Ербол демек жаңағы сөйлетіп отыр. Мен көрдім ғой, Шахмырза бай болды. Ерболдан сұрадым, айт. Қызы, сөздің арасына кіріп кетсем қалай болады екен деді. Егер шын ниетімен болса сұра деп отыр ол. Бәсекелестік. Шахмырза жаңа просто менен сұрап жатыр да, қатты айтып жібердің ба деді. Сон мен айттым, иә қатты айтып жібердім дедім. Енді қалай кешірім сұрасам болады. Жаңылхан, бәсекелестік. Жоқ, Диар, мына жерде кешегі ситуациядан әлі шыға алмай отырған сияқты менің ойымша, да? Кеше тойлатып, бағанан бері. Жоқ, сен қарашы. Брейк, брейк, тұра тұрыңдар, тұра тұрыңдар. Қазір, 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 қазір. Ақсәуле, не дейсіз? Әрең ұстап тұрмын, тезірек айтыңыз. Тұра тұрыңдар. Жаңа Ақнұр айтты ғой, араластым депші, құрбысымен Диярдың ортасына араластым деді ғой жаңағы кездеспейді деп. Мен ол кезде Кенже мен Анеля қанша күн кездеспесе де сөйлескен де жоқ. Мен араласқан жоқпын, мүлдем араласқан жоқпын. Маған қайта Анеля айтатын осылай, біз маған жазбайды, звондамайды, өзім жазамын деп. Бірақ мен мүлдем араласпайтын, Кенжеге ештеңе де айтпағам. Сіз араласқан жоқсыз, себебі бұл екеуін сіз емессіз қосқан. Айырмашылық та бұл жерде. Анау жақта Ақнұрдың өзі қосқан еді сол себепті. Айдана, кім біледі, кім біледі. Айырмашылық бар. Ең бастысы, ең бастысы қазір енді ақпарат күдік шықты. Бұл күдік расталатын болса міндетті түрде талқыланады. Бірақ екеуінің жаңағы Мадина айтқандай арақатынасы бір өшейін деп бара жатып қайтадан жанданғандай болып отыр дейді ғой. Бәлкім жанданбаған шығар, бәлкім әлі де айтары бар шығар. Еділдің өйткені бүгін бекерден бекер көңіл күйсіз келді деп ойламаймын. Бәлкім Ақсәулеге айта алмай жатқан бір сырын жарнамадан кейін айтатын шығар. Алыстамаңыз. Аяқ астынан Диляра өзіне келген ақпаратты ортаға шығарды. Енді ол логикалық түрде дұрыс деп ойлаймын жалпы. Келді ақпарат, сұрақ қойылды, осылай емес пе деген. Және артынан Еділ ашуланды, дәл қазір Ақсәуле жылап отыр. Неге ашуландың Еділ, және неге жыладыңыз Ақсәуле? Жоқ, кешірім сұрасың ғой, жарайды, біз андай еркекте бір ренжімейміз ғой, обидна деген болады ғой просто ше. Жылап бір или биші ма, көре алмаушылық па, сосын маған жарнамада Аллаға тапсырдым деп мен өлтіріп баратсың ба енді? Енді мен сенен бірнеше рет кешірім сұрап отырмын ғой, сен қойшы қойшы деп отырсың, адам жақтырмайшы, мен саған бірдеңе деп жатырмын. Мен просто Ақсәулеге сұрақ қойған болатынмын. Ақсәуле неге жылап отыр? Онысын білмеймін. Жоқ, бәрі нормально. Көңіліңіз неге босады? Жоқ. Әбейбет күліп келді, күшті болды. Енді не болды? Жыладың, жетістің не, жеттің бе? Жоқ, оны сұрақ қойған кезде. Менен басқа да, басқа қатысушылар да сұрақ қояды ғой осындай. Жоқ, дәлелі бар ма? Сөйтіп сөйлесің конкретно по факту. Қызықты жай ғана сұрақта ол деген соны ашуланып бұлқан талқан болып отқанына таңғалып отырмын ол. Ол факт бойынша айтқан жоқ. Данияр, сен қазір бір ақпарат тұрасың да саған мен өтірік бір ақпарат айтамын, не деп жауап бересің? Мен сен айтасың, Еділ дәлелін фактымен қойып бер, жігітше сөйледім ба, жігітше шығарып бер. Бөлең сөйледі деді ма, бүкіл сыртта ғана комментарийларға фейкқа жауап беріп отыр сонда. Мен саған сұрақ қояйыншы, қызбен эфирден бұрын танысып па едіңдер? Жоқ деді ғой. Жоқ, міне. Осылай жауап бересің болды. Қарашы, мен точкасын қойып берейінші. Ақсәуле, сен мен мен сені бір рет болсын үйіне апарып или бір жақта екеуміз таныстық па, айтшы? Жоқ, тойда көрді сырт көзімен екі рет, үшіншісінде мені келіп мені танысып отыр. Иә, жауап бермейсің ба? Бұл әңгіме қазір тоқтамайды, қайта қайта қайталап жатырмыз. Ең бастысы екеулеріңіздің арақатынастарыңыз қалай болып жатыр, таныстық жалғаса ма? Енді Ақсәуле жаңағы тәтті бәлішін жасап қолмен пісірмесе де қуанту үшін енді жұмыс орнына апарып табыстырып жатыр екен. Сенің тарапыңнан гүл сыйланды, иә, түсінгенім бойынша. Бірақ бізде әдетте жалпы бір ай деген, яғни сезім ашылды ма, жұп боламыз ба, жоқ па деген тұжырымға келу үшін бір
Енді нақты бір ай демейін, бірақ бір айдың арғы бергі жағы жеткілікті уақыт деп ойлаймын. Жып болуық тималдығы бар ма таныстық жалғасам? Негізі алдында сіз айттыңыз ғой, досыңызға барын деп қысқа нұсқа айтсаң, сөйтіп екеуміз бардым, мен соткімді өшіріп тастадым. Ақсәуле Өмірбаянды басынан айтып берші маған, әкешің қай жақта? Сосын негізі Қырғызстанда туысқандар бар екен. Иә, содан мен Қырғызстан аргемен кішкен не оқпаған соң, сен Қырғызстанға барасың дейді, жоқ мен бармаймын, сен әжеммен танысам, Меркеге Алла нәсіпсе бәрі жақсы десем. Сон өнді өзің айтып кетсең, Қырғызстанда негізі папасының, по-моему, Я папамның туған әпкесі, екі әпкесі сонда тұрады. Мен өзім сол Бішкекте туылған болатын негізі. Сол жақта кішкентай кезімізде тұрдық, одан кейін Алматыға көшіп келдік. Егер жаңағы үлкен той болып жатса, ол жаққа да барып қайту керек дейсіз. Иә, айтсам енді бармаймын. Жоқ, барады, барады, ештеңе етпейді. Қыз керек болса барады. Ең бастысы қыз керек пе? Таныстық жалғасады. Иә, қыз керек, негізі күшті настроймен келеді, білмеймін, бір түрлі болып тұр. Бүгін бар ғой сенің күнің емес сияқты. Бүгін көлігің де сынды, қатысушылар да тиісті. Бірақ бұндай жаңағы кезеңдерден де бірге өтулерің керек. Таныстық жалғасады дейді. Қарсы емессіз бе, Ақсәуле? Жоқ, қарсы. Ендеше шығарып салайық. Рахмет.